Қатерлі ісіктің алдын алуға бағытталған шара. Солтүстік Қазақстан облысында 1100-ден астам жеткінші қыз адам папилломасы вирусына қарсы екпе қойдырды. Тарихи нысан келушілерге есігін айқара ашпа. Облыс орталығында көпес Янгуразовтың үйі, немесе Қалыңдық үйі өткен ғасырдың стилінде қалпына келтіріліп жатыр. Петропавлға үш елдің палуандары табан тіреді. Шахарда КСРО-ның спорт шебері Жамбыл Тасыменовтың жүлдесіне арналған грек-рим күресінен ашық республикалық турнир басталды. Облыстық мәслихат қабырғасында облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Бұл жолғы жиынның күн тәртібіне үш мәселе шығарылды. Алдымен қатысушылар қаржы басқармасының басшысы Наталья Дышканты тыңдады. Ол өңір бюджетіндегі өзгерістерді нақтылауға қатысты баяндамасын оқыды. Өздеріңіз білетіндей бұл өңірімізде су тасқыны болды. Апаттың салдарын жоюға 2 миллиард 100 миллион теңге бөлінді. Осыған байланысты денсаулық сақтау басқармасына бағытталатын қаржы 365,6 миллион теңгеге қысқарады. Ал білім басқармасына тиесілі сома 31,8 миллион теңгеге азаяды. Бұл ретте біз қаржының толықта игерілгенін қалаймыз. Қатысушылар айтылғандарды егжей-тегжейлі талқылап, өз сұрақтарын жаудырды. Өңірімізде біршама жоба қолға алынбақ. Солардың кейбіріне дөңгелек үстел басына жайғасқан жандардың көңілі толмады. Қоғамдық кеңес мүшелерінің пікірінше, қомақты қаржыны маңызды мәселелерді шешуге бағыттаған әлдеқайда дұрыс. Мысалы, Павел Афанасьев білім, денсаулық сақтау және ветеринария салаларына бөлінетін ақшаны қысқартпау керектігін баса айтты. Вообще непонятная экономия. Жалобы идут, что бродячих кошек много. Өз кезегіне Наталья Дышкант әр сауалға жауап беруге тырысты. Сандарды әрмен қарай сөйлетсек, алдағы уақытта спорт басқармасына бөлінетін қаржы 24 миллион, ал энергетика және тұрғын үй коммуналды шаруашылығы басқармасына бағытталатын қаражат 273 миллион теңгеге қысқаруы ықтимал. Нұрасыл Ержанұлы, Вадим Ударисов, МТРК. Жетістіктер мен алдағы жоспарлар. Бүгін Петропавлда облыстық қызмет салалық кәсіподақ ұйымының соңғы 5 жылдағы жұмысы сараланды. Біреу білсе, біреу білмес. Аталған ұйым осыдан 96 жыл бұрын құрылған. Оған мемлекеттік мекемелер мен банк, қоғамдық қызмет көрсету нысандарының өкілдері мүшелік етеді. Кәсіподақта республика бойынша 100 мың мүшесі бар. Соңғы 35 жылда 30 мыңдай қосылдық. Ол енді бір жағынан бізге үлкен сенім, екінші жағынан әрине үлкен жауапкершілік. Неге десеңіз, біздің мақсатымыз ол мына біздің кәсіподақ мүшелеріне, қызметкерлерімізге лайықты еңбек жағдайын жасау, басшылармен келісіп, және лайықты жалақы мәселелері. Сосын мына корпоративный рух дейді ғой, ұжымдарды бәрін біріктіріп жұмылдыру. Шараға облыс әкімінің орынбасары Жүсіп Жұмағұлов қатысты. Соңғы 5 жылда қызмет салалы кәсіподақ ұйымының жергілікті өкілдері ауыз толтырып айтарлықтай іс тындырған. Мысалы, мүшелік ететін мамандардың жалақысы өсті. Оның ішінде ауылдық округ әкімдері де бар. Мұндай оң өзгеріс салаларда кадр тұрақтылығына ықпал еткен. Будет демонстрироваться фильм о работе за 5 лет. Келген меймандар үшін соңғы 5 жылда атқарған жұмысымыз қамтылған фильм дайындадық. Қызмет ұйымының жергілікті филиалы еліміздегі бетке ұстар ұйымдардың бірі. Бірлестігімізге барлық деңгейдегі әкімдік мүшелік етеді. Бірнеше салада жалақының көтерілуіне бастамашы болдық. Әр саланың өзіндік қиындықтары болады. Сол қиындықтармен күресу біздің міндетіміз. Мемлекеттік қызметкерлердің жұмысы оңай емес. Олар таңмен таласа тұрып, қас қарайғанша еңбек етеді. Демалыс күндері де тер төгеді. Осыған байланысты мамандар күйзеліске ұшырауы мүмкін. Мұны ескеріп, кәсіподақ өз өкілдері үшін 10-ға жуық шипажай ашыпты. Онда адамдарға жеңілдікпен қызмет көрсетіледі. Кәсіподақтың мүшелерінде стресстік жағдайда көп жұмысымыз бар. 40 жасқа тамам, осында кәсіби аурулар пайда болады. Сондықтан бізде санаториялар бар. Сонда демалтқызамыз. Сосын енді әр ұжымда жақсы шаралар өткіземіз. Ол енді барлығы сол ұжымдарымыз
бірліктің арқасында жақсы тірлік жасасын деген. Вот, әрине, біз мемлекет, үкіметтің алдында үлкен мәселелерді қоямыз, соны шешуге тырысып жатырмыз, шешіп те жатырмыз. Конференцияға барлығы 36 делегат қатысты. Қоса кетейік, қызмет кәсіподақ ұйымына 6000-нан астам солтүстік қазақстандық мүшелік етеді. Оның жартысы қатарға соңғы 3 жылда қосылған. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Янсын, МТРК. Теплоэкокомпаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко-жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплоэкожылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады. Петропавлда көкшетаулық 24 жастағы жігіт есірткінің ірі партиясымен ұсталды. Жедел уәкілдердің айтуынша, ол интернет дүкендердің бірінде жұмыс істеген психотроптық заттардың үлкен көлемін жоспарлаған орындарға қойып кетіп отырған. Содан кейін оларды жасырушылар ұсақтап жан жаққа таратқан. Күдікті Космонавты көшесінде қолға түсті. Жеке тінту кезінде одан 25-30 қалташадан салынған 10 пакет тәркіленді. Сараптама қорытындысы бойынша оның 437 грамм мефедрон және альфа PVP деп аталатын синтетикалық есірткі екені анықталды. Бұл биылғы жылы тәркіленген синтетикалық есірткінің ең ірі партияларының бірі. Күдікті күзетпен қамауға алынды. Электрондық ақпараттық ресурстарды пайдалану арқылы асыра мөлшерде есірткі өткізген үшін ол 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қызымен ұрысқан жігіт көпірден секірмек болды. Бұл оқиға Қызылжар ауданының орталығы Бескөл ауылына оңтүстік батыстан кіреберіс тұста орын алды. Toyota Corolla автокөлігінің жанында жанжалдасқан жастарды Астана Петропавл автожолында кезекшілік етіп жүрген тәртіп сақшылары Константин Пеньков пен Руслан Касимов байқайды. Жағдайды білу үшін қастарына да орады. Ештеңе болмағанын айтып, полицейлерді қайтарған азамат бір сәтте көпір жаққа жүгіреді. Жылдам қимылдаған мамандар ашулы жігітті дәл секіргелі тұрған жерінен шап беріп ұстайды. Сәлден соң сабырға келген тұрғын полиция қызметкерлеріне алғысын білдірген. Қолайсыз ауа райы тұрғындардың жүріп тұруына кедергі келтіруде. Дүлей жел мен толассыз жауған қардың салдарынан Петропавлда көліктер соқтығысып, адамдар тайып жығылуда. Мысалы, қарашаның 6-сы күні облыстық көпбейінді жедел медициналық жәрдем ауруханасына түрлі дене жарақатымен бақандай 120 адам түскен. 44 переломы, 46 ушибов, ДТП. Бізге түскен 44 адамның дене мүшелері сынған, 46 тұрғын жарақат алған. Жол көлік оқиғасы кезінде зардап шеккен жандар да бар. 50-ден астам адамға гипс тағылды, ал 6 науқас ауруханаға жатқызылды. Бұл небәрі бір күннің статистикасы. Дәрігерлер азаматтарды сақ жүруге шақырады. Бұл ретте адамдар ыңғайлы және сапалы аяқ киім кигендері жөн. Сондай-ақ алкогольдік ішімдік ішіп, көшеде жүрмеу қажет. Шайтан су қозғалысты нашарлатады және реакцияны баяулатады. Адам жатыр мойны обыры дегенде естісе, төбе шашы тік тұрады. Қатерлі сіктің бұл түрі өлімге әкеліп соқтыруы мүмкін. Өкінішке қарай, аймақтағы статистика көңіл көншітпейді. Маңызды мәліметпен облыстың бас санитар дәрігері Әсет Жұматаев бөлісті. Қазақстанда күн сайын жатыр мойны обырының 5 жағдайы тіркеледі. Бұл ретте 2 әйел күн сайын осы аурудан қайтыс болды. Егер біздің облысты алатын болсақ, 23 жылы, яғни былтырғы жылы жатыр мойын обыры диагнозымен есепке 52 әйел алынса, биылғы жылы 9 ай ішінде 49 әйел осы диагнозымен есепке алынды. Қазіргі уақытта есепте барлығы 568 әйел тұр. Жыл басынан бері 11 адам осы дерттен қайтыс болды.
Адам папилломасы вирусы жатыр мойны обырын туғызады. Оған қарсы ем жоқ. Алдын алудың жалғыз әдісі – вакцинация. Осыған орай Қазақстанда биыл жеткіншек қыздарды иммундау басталды. Адам папилломасы вирусына қарсы вакцинация әйелдердің репродуктивті функциясына әсер етпейді және бедеулікті тудырмайды. Бұл әлемнің дамыған елдеріндегі көптеген жылдар бойы жүргізілген клиникалық зерттеулермен дәлелденген. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша әлемде адам папилломасы вирусына қарсы вакцинациялардың 270 миллион дозасы қолданылды. Жағымсыз реакциялар тудырған жоқ. Біздің облысқа келетін болсақ, биыл 1126 қыз егілді, оның ішінде 11 жаста 491 қыз, 12-13 жаста 635 қыз егілді. Қолайсыз көріністер тіркелген жоқ. Адам папилломасы вирусына қарсы екпе әлемнің 135 елінде қолданылады. Олардың қатарында Өзбекстан, Қырғызстан және Түркіменстан сынды елдер бар. Нұрасыл Ержанұлы, Байболат Бектемірұлы, Матвей Колесников, МТРК. Солтүстік Қазақстан облысында тарихи мәдени мұра жеткілікті. Есептеулерге сүйенсек, өңір аумағында 600-ге тарта ескерткіш бар. Солтүстік Қазақстан облысында 598 тарихи мәдени нысан бар. Оның ішінде 436-сы археологиялық ескерткіштер, қалғандары құрылыс және монументалдық ескерткіштер болып танылады. Біздің Петропавл қаламызда 64 нысан ғимарат ескерткіштері болып табылады. Оның ішінде 17-сі мемлекеттік қарауында, ал қалғаны жеке меншікте. Бүгінгі күнге жеткен ескерткіштер көздің қарашығындай сақталуда. Бір қатары биыл жөндеу көрді. Биыл біздің қаламызда 3 нысанда ғылыми реставрация жұмыстары жүргізілді. Бұл көпесі Ингуразовтың үйі, республикалық маңызы бар нысан. Одан басқа энергетикалық мәдениет үйі, бұрынғы Қазақ театр драмасының ғимараты және Нұр мешіті. Бүгінде бұрындары Қазақ театры орналасқан ғимаратта және Нұр мешітінде қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталды. Ендігі кезекте көпес Янгуразовтың үйі. Республикалық маңызы бар ескерткіш сонау 20-шы ғасырдың басында итальяндық сәулетшілердің нұсқауымен модерн стилінде салынған. Оның бойына алматылық ұйым қайтадан қан жүгіртпек. Маңызды іс барысында жұмысшылар нысанның қабырғалары мен төбесінен бір қатар қолтаңбалар тауыпты. Таких росписей по Казахстану, возможно, уже не сохранилось. Мұндай қолтаңбалар Қазақстан бойынша сақталмаған шығар деп санайым. Ескерткіш пайдаланылмай ұзақ уақыт бос тұрды. Шатыры сыр берді. Бірақ біз тапқан дүниелер өзгерсіз сақталып қалған. Бұған таңғалып отырмыз. Қазіргі таңда аса бағалы жәдігерлерді тазартып жатырмыз. Бұл бірегей жазбалар. Өнер үшін ғана емес, күллі Қазақстан үшін құнды дегім келеді. Айта кетерлігі, бүгінде нысанның қасбеті, қабырғасы және төбесі боялған. Ғимарат тура бір ғасыр бұрын дәл осындай түсте болыпты. Осындай жайттарды жіпке тізе келе, сәулетшілер еуропалық мәдениетті ислам мәдениетімен үйлестіргенін ұғынамыз. Расчищая каждый элемент отдельно, мы обнаружили, что он использовался охристовые цвета. Әрбір түсті жіті тазалап жатып, жасыл түстің көп қолданылғанын байқадық. Бұл түс ислам мәдениетіне тән. Көпес Янгуразовтың өзі исламның жақтаушысы болған. Сондықтан нысан үшін бет бейнемен емес, гүл суреттермен безендірген. Гүлдің жүзден аса түрі салынған сияқты. Алдағы уақытта нақты санын айтамыз. Дегенмен, еуропалық мәдениет белгілерінде аңғардық. Сонысымен тарихи нысан Орталық Азияда бірегей болуы мүмкін. Жаңғырту жұмыстарына жыл соңына дейін аяқтау жоспарланған. Келесі жылы екінші кезең басталады. Онда суреттер қалпына келтіріледі. Мұнда тарихи тұстардың басым бөлігі сақталады. Ал жобаның құны 200 миллион теңгеден асып жығылады. Байболат Бектемірұлы, Валерия Сиваш, Черняз Иманов, МТРК. Атақты әнші, ақын, композитор Біржан Салдың туғанына 190 жыл. Осыған орай облыстық Сәбит Мұқанов атындағы кітапханада әдеби музыкалық кеш ұйымдастырылды. Оған өңіріміздің зиялы қауым өкілдері мен қаламгерлер және жастар шақырылды. Белгілі күйші домбырашы Серікбай Құсайынов тарихи тұлғаның өмірімен таныс. Кеште алтыннан қымбат ақпармен бөлісті. Кезінде ән атасы мынау көп әншілерге ақындарды үлгі тұтып өсті. Мынау Шөже, Орынбай,
Нуркой зал сияқты адамдардан. Ол өзі де сол соңына сондай әншілерді топтап өсірді. Мысалы, оның соңында өскен Жайы Мұса, Балуан Шолақ, Ақан Сері сияқты адамдар болды. Ал енді Біржан сал ол жерден шыға қалған адам емес. Оның алдында үлгі алған атақты сегіз сері деген ақын бабамыз болған. Солардан үлгі алып, өнегі асып, солардың жолын қуып, солардан тәлім тәрбие алып өсті. Бүгінде Біржан салдың өмірі жайлы бірсыпыра дерек мәлім. Алайда оның қай жерде туғаны туралы ақпар қате болып шықты. Бертін келе өнер иесінің Жамбыл ауданы Ғабит Мүсірепов ауылының маңында өмір есігін ашқаны анықталыпты. Біржанның тұлғасы, Біржанның өнері, Біржанның шығармашылық өнері бұл қазақ өнеріндегі ерекше орын алатын. Біз бүгін егерде әншілердің барлығын мақтанып айтамыз, Рамазан Станғазиев, Ерлан бар барлығы. Қарап тұрсаңыздар, сол өлең айтатын жігіттердің барлығының түп нұсқасын соларды дайындап алып берген кімдердің әні? Ол Біржанның әні. Ол Ақан Серінің әні. Ол Күлі Бұрайдың әні. Ол Естайдың әні. Ол Мәдидің әні. Сондықтан да осы тұрғыдан алып қараған кезде Біржанның қазақ өнеріне сіңірген еңбегі, оның мынау шығармалары өте орасан үлкен орасан зор орындалады. Кеште Біржан бабамызға байланысты баяндамалар оқылды, сонымен қатар оның әуезді әндері шырқалды. Мадина Қаби, Александр Янсен, МТРК. Жоғары солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледжінде жалынды жастар жобаларын қорғады. Әзірлеген жұмыстардың барлығы көпшілікті алаңдатып отырған экологиялық проблемаларды бір жақты етуге бағытталған. Шара халықаралық статусқа ие. Біздің экологиялық фестиваль жұмысы қоршаған ортаны сақтаудың маңызды мәселесінде жаңа идеялар мен шешімдердің алаңына айналады деп үміттенеміз. Петропавлдық ғалымжан Дұрдыханды тұрғындардың хлорға толы су ішкендері қынжылтады. Оның жобасы тіршілік көзін тазартуға қатысты. Жобамның тақырыбы сапалы су адам денсаулығының басты кепілі. Жоба мақсаты таза судың сапасын зерттеу. Жетекшім Басы Ғарина Бақытболатовна мен бірге судың сапасын тазарту мақсатында бірнеше тәжірибе жұмыстарын жасардық. Колледж студенттерінен сауалнамалар алынды. Құбырларды таза ұстап, жиі ауыстырып, жиі тексеріп тұру қажет. Жаңа технологияларды қондырып, судың тат баспауына септігін тигізу керек. Өскемен, Орал, Көкшетау, Петропавл. Жобалар сайысына 70 шақты қазақстандық студент қатысты. Өңірімізде алғаш рет өтіп отырған байқауға ресейлік дарынды жастар онлайн режимде қатысты. Іс-шараның мақсаты студенттерді зерттеу, іздестіру әрекетіне баулу, тәжірибелік маңызы бар мәселелерді шешу мен таныстыру. Фестиваль 5 бағыт бойынша онлайн және офлайн режимінде өтеді. Жұмыстарды бағалау үшін арнайы шақырылған сарапшылар жаңағы 5 бағыт бойынша бағалайды. Олар бағыттарды тоқталып өтсек, олар энергия ресурстарын ұтымды пайдалану және шығарындыларды азайту арқылы жаһандық жылынуды болдырмау. Екінші бағыт ол таза су, планетаның және адамдардың денсаулығы, табиғатты қорғау мәселелеріне адамдардың назарын аудару әрекеттері және келесі бағыт ол шикізаттың баламалы көздерін, ресурстарды үнемдейтін технологияларды пайдалану. Сонымен қатар бесінші бағыт ол экология және адам денсаулығы. Жастардың ортаға салған ұсыныстарын қатысушылардың барлығы мұқият тыңдады. Ал жобаларды жергілікті университет оқытушылары, профессорлары және экология саласында еңбек ететін жандар бағалады. Мадина Қаби, Матвей Колесников, МТРК.
Солтүстік Қазақстан облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Сергей Мелехов күтпеген жерден қызметінен кетті. Бұл туралы ол әлеуметтік желілер арқылы хабарлады. Атқамнер басқармаға 4,5 жыл жетекшілік еткен, жазбада осы уақыт ішінде жеткен жетістіктер түгел қамтылыпты. Сонымен қатар автор өңірімізде болған биылғы су тасқынына тоқталып, жерлес спортшылардың ұйым қызметкерлерінің білек сыбана табиғи апатқа қарсы тұрғанын қосқан. Жазба соңында Сергей Мелехов әріптестеріне алғыс білдірді. Әріптестеріме, спорт ұжымдарына, жаттықтырушыларға және осы 4,5 жыл бойы қолдап, жанымда болған адамдарға ерекше алғысымды білдіргім келеді. Сіздердің еңбектеріңіз бен іске деген адалдық көзқарас біздің барлық табыстарымыздың негізі. Бірлескен жұмыс, кәсібилік пен ортақ жұмысқа деген сенім үшін рахмет. Біздің өңір спортта жаңа жетістіктерге жетеді деп сенем. Петропавлда жасөспірімдер арасында грек-рим күресінен ашық республикалық турнир бастау алды. Дүбірлі дода атағынан ат үркер палуан солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы, Қазақстанның құрметті спорт шебері Жамбыл Тасеменовтың құрметіне кезекті мәрте ұйымдастырылып отыр. Институт чемпионы, Петропавлдың чемпионы, облысының чемпионы атанды. Сол Нарман қарай күресіп дайындалдырдық, студентский ойындарға бардық. Ресейде Омск қаласында үлкен турнир болды. Бүкіл Россияның шетелден келген. Соған қатынасып оны бәрін ұтып алдым. Польшаға барып, приз Петлисинскую оны ұтып алдым. Бос кілемде 41 келі салмақ дәрежесіндегі палуандар күресуде. Екеуі де жергілікті спорт мектебінде тәлім алады. Жігерлі әрі шымыр балалар біраз аңдысты. Бірі белден алғысы келсе, екіншісі қарсыластың қолдар арқылы әдіс жасауға талпынды. Жеңімпаз Ильяс Булегенов, ол ұтымды сәтті оңтайлы пайдаланды. Занимаюсь борьбой с 5 лет. Мен бұл спорт түрмен 5 жастан бастап айналысам, қазір 13 жастамын. Қарсыласымды жақсы таным, бірге жаттығамыз. Негізі осал болай емес, оңай жеңдім деп айта алмаймын. Енді келесі белдесулерге дайындалам. Жамбыл Тасеменовтың құрметіне ұйымдастырылған дүбірлі дода теріскей өңірде осымен 10 жылдан артық өткізіліп келеді. Биылғы турнир 2 күнге созылады. Қатысушылар 12 салмақ дәрежесі бойынша күреседі. Бүгінгі жарыс 2013 жылғы және одан төменгі жас балалардың арасында күрес жарысы өтіп жатыр. Өңірімізден талай мықты палуан шықты, әлі де шығып жатыр. Бұл ретте кезінде бірсыпыра жастың томағасын сыпырған Жамбыл Тасеменовтың еңбегін айтпай кетпеске болмайды. Солтүстік Қазақстан облысының балуандары республикалық әлем чемпионаттарында да өзінің жоғары деңгейде көрсетуде. Мінекей бүгінгі күнде өзіміздің осы мектептің түлегі Дәуренбеков Жоламанда мен қонаққа келіп кетті. Жорда болған әлем чемпионатында күміс жүлдегер болып келді. Спорт ардагерлерінің арасында. Бұның өзі біздің облысқа деген күрестің бар екенін көрсетеді осындай ағаларымыз. Қазақстандық, ресейлік және қырғызстандық палуандар. Жалпы биылғы турнирге 200 шақты спортшы қатысып жатыр. Мадина Қаби, Матвей Колесников, МТРК. Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.